такфир деген мәселе бар. Такфир деген біреуді күпірлікте айыптау деген сөз. Яғни өзін мұсылман деп санаған адамды діннен шығару деген сөз, да? Мұсылмандықтан шығару деген сөз. Өкінішке орай, бұл практика жамағаттың қолына беріліп қалған, да? Куәлігін қолына беріп қойған сияқты ғой. Мен сен осындай нәрсемен айналысасың деп. Ал негізінде бұл такфир мәселесімен мұсылман елінде мұсылман патшасы бекіткен шариғат қазысы ғана шығара алады, да? Кез келген адам дінге жат, қайшы нәрсе әрекетті қасақана біліп тұрып жасады, сондықтан ол діннен шықты деп ол үкім шығарады. Такфир деген сол үкім. Оны қарасаңыз, шариғат қазысы ғана шығара алады. Кез келген адам онлайн жасай алмайды. Сол үшін ғұламалар айтқан, такфир деген бір есік дейді, көбі тоқтай алмай қалып сүрінген есік дейді. Такфир деген. Оған кез келген адам кірмеу керек. Кіруге хақысы жоқ. Өкінішке орай есік ашылып қалыпты. Соған кез келген жаңағы кіргісі келген адам кіріп кетті, сөйтіп жұрттың бәрін кәпір деп өзі де кәпір болып кетті. Пайғамбарымыз одан да ескерткен, ешкім бауырына кәпір деп айтпасын, өйткені ол кәпір болмаса оның өзі кәпір болады деген мысалы. Бұл жерде басты проблема неден туындайды біреуді кәпір деп есептеуде? Мына нәрсені білуіміз керек. Кез келген ағымның негізінде саяси бір оқиға жатыр, да, астар бар. Сол үшін біздер кез келген ағымның ар жағында біреулер тұрғанын есте сақтауымыз керек, да?